Енді ұзын сөздің тоқетер бір түйіні бауырлар өздеріңіздің жүректеріңізге де мәлім болған шығар. Сопылардың да сопысы бар. Егер бір адам сопылықтың жолын ұстанам деп шариғаттың фиққа бір қандай да бір ережесіне ұстанбаса, немесе сопылық жолын ұстандым деп ислам үмметіндегі ақидаға дұрыс жолын ұстанбайтын болса, бұл адам таза сопылық жолын ұстанған адам емес. Атын жамылып жүрген жай өтірік сопы болады бауырлар. Шын сопылық дегеніміз, жоғарыда айтылып кеткендей, өзінің нәпсін Аллахқа құл ету, мінезін көркемдеу және қарапайым халыққа жұмсақтап болу. Осы үлкен үш сипат имам Ғаззали айтып кеткен екен, осы нәрсе мені сөзімізді аяқтай отыра сопылық жайында айтқым келетіні бауырлар. Сопылықты жамандаған адам, ең надан адам, немесе біреудің сөзіне еріп өзі оқымаған, сол жерін оқымай тастап кеткен адам бауырлар. Сопылықты жамандаған адам жоқ. Сәләф жолын ұстанатында, ханафи жолын ұстанатында, мәлики, ханбали, басқа қай жолды ұстансаңыз да, сопылықты жамандамайды ешкім. Есі бар ғалым жамандамайды. Сопыларды жамандайды. Сопылық емес, сопыларды жамандайды. Өйткені солардың ішінен бидғатшылар шықты, өйткені көпшілігі жоғарыда айтқанымызда ақидада шатасты, көпшілігі мақсатында шатасты, көпшілігінде тек қана сурет қалды. Сондықтан білімсіз шатасқаннан кейін олардан көптеген осындай қателіктер шықты. Дегенменен бұл пайғамбардың жанына ерген табақаның ең әуелгілері болса, пайғамбардың жанындағы ең жақындары осындай адамдар болса, онда сізден бізге не керек осы жолды ұстанбағанда? Өйткені ғұламалардың қайсы бірін ұстансаңыз да білесіз, өзінен өзі біртіндеп осы сопылық жолына қарай бұрылып атқанын көресіз. Білім ұстанатын адам болса, нағыз ғалымдардың етегінен ерген адам болса, осыған ергенін көресіз. Бас киімге көңіл бөледі, аяқ киімге көңіл бөледі, адамның жүріс тұрысына, сөйлеу мәнеріне, ісіне, сөзіне көңіл бөле бастайды. Мұның барлығы өзінің мінезін, жүрісін дұрыстай білу екен. Қортып айтқым келетін бауырлар, қазір біздің заманымызда сол дерттер сіздерменен біздерде жоқ па? Намазыңызды жүрекпенен оқыңыз келе ма? Көзіңізден жас кетіп қалғаны қай заман, е? Алла деп жеке отырып жыламағалы қай заман? Құранның даусын естіп отырып Алла деп жүрегіңізден көзіңізге жас келмесе, басыңызды сәждеге қойғанда Алланы сезінбесеңіз, намазда тұрғанда үйдегі саудаңызды ойласаңыз, онда осындай аурулар бар емес па сізбенен бізде? Қолыңыздан дұға етіп тұрсаңыз, дұғаңыз далада жатса, ғибадатыңыз дұрыс болмаса, онда айтыңызшы, бізді сізді Аллахқа ризалығын әперетін, Аллахқа жақындататын бұл құлшылық ғибадат емес па? Онда сол ғибадатыңыздың ең түпкі сержіні, түпкі мәні ол Алладан қорқу. Түпкі мәні хашиятуллах, немесе хушу, Алланы сезіне білу. Ең қарапайым тілде айтқанда ихсан болса, Алланы көріп тұрғандай құлшылық ету. Егер сіз оны көрмесеңіз, Алла сізді көріп тұр ғой деген болса. Бірақ сол ихсан сіздің жүрегіңізде табылмай жатса, онда сіз исламның дәмін әлі татып көрмеген боласыз ғой бауыр. Онда сізге айтатыным, Аллахқа тақуалық етуді бастаңыз, мінез құлқыңызбен айналсыңыз және қарапайым Аллахтың жаратқан халқына жұмсақтық жасаңыз. Осыны білетін ұстаз тапсаңыз, етегінен ұстаңыз. Білмейтін ұстаз болса, онда енді амал жоқ. Тапқаныңызша жол жүресіз. Бірақ сопылықты жамандау наданның секенін біліңіз. Сопыларды жамандауға болады, сопылықты жамандауға болмайды. Субханакаллаһумма ва бихамдика, шаду алян астағфируку ва тубу илейк. Я расул Аллах. يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد осы бірнеше сұраққа тездетіп жауап беруге әрекет жасайын иншалла.